Бұл сойылған ірі қараның терісі, бас сирақ сүйектері, айғақ заттар мен малды сойған жерді күдікті полицияға өзі көрсеткен 36 жастағы ер адам іздеу операциясы кезінде тәртіп сақшыларының қолына түсіп, қылмысты жасағанын мойындаған. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларын өткізу барысында 36 жастағы ер адамды анықтап, оны ұстады. Күдікті қылмысын мойындап, жылқыларды сойған жерін көрсетіп, сол жерден жылқылардың басы мен терілері тәркіленді. Мал ұрлығы фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 1-3 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Өткен аптада жалпы бұрын жасалған 21 қылмыс ашылды. Сондай-ақ 173 қылмыс тіркелді. Оның ішінде 40-ы алаяқтық, 45-і жеке мүлік ұрлау, 2-і мал ұрлығы, 4-і тонау фактілері. Сонымен қатар 2800-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Аида Кадыржанқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік.